Түсіре берейін ба уже? Жоқ, білмеймін. Я не Көзіңді аша бер, көзіңді аша бер. Я не слышу. Сәлем, достар. Маған мама, папа сюрприз дайындап қойды. И мен қазір көзімді жұмамын. Сәлем, достар. Дарья дұрыс айтады. Дарья шоуда бүгін мынандай ерекше заттардың unpacking десе болады. Бір күшті заттар Дарьяға сыйламыз. Өйткені Дарья өзін өте жақсы көрсетіп, өте белсенді болып, айтқан тілді алып, жақсы қыз болып жүр. Сол үшін енді бізден кішігірім андай еркелету. Иә? Иә. Қазір енді көзіңді жұма ғой. Қазір мен бір заттар столға қоямын. Вообще қарама, хорошо? Жарай ма? Мүлде қарама. Маған ұнап тұр. Ұнап тұр ма? Иә. Маған да ұнап тұр. Шыны- Қарамадың, иә? Мен қарамадым, мен қарамадым, мен қарамадым, мен қарамадым. Күтіп отырмын, қазір мен ұйықтап қаламын. Чтобы было честно, сен қарама. Окей. Я чувствую. Қарама, қызым, қарама. Окей, окей, окей. Ай, қашан болады? Мен аты ұйықтап кетемін. Ұйықтама сен. Ай. Алады, пап, болшы тез. Болды, болды. Аз қалып қалды ма? Аз қалып қалды ма? Аз қалып қалды. О, наконец-то. Бір, екі, үш. Хлопья! Вау! Папа, рахмет! Карточки. Аха. Ай, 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 ай. О. Карточки. Вау. Қара, не алдық? Көрейік шетінен, иә? Айтып өт. Мынаны қара. Мынау не? Шетінен бастайық. А, Доктор Пеппер. Доктор Пеппер? Иә, Англияда Катя мен Макстың видеоларынан часто көретін заттар ғой мынаның бәрі, иә? Мынау содовая. А, Мынау ванильный, ал мынау мынау клубничный. білесіңдер ме, анау а, біз видеода жедік қой осы сладкий кефирді. А, и соны мен жедім, маған сол түсті ғой. И маған сол ұнады. А папаға мынандай карточка түсті. А, карточка екеу болған. Папа біреуін жеді, а мен біреуін жедім. Ал енді олар қара, қанша. Кислятина. Ох. Ну, бәрінен мүмкін сияқты. А, давайте, мен саған киткат хлопья. Вау, анау не? Жвачка, зубная паста сияқты. Паста, жвачка. Вау. Мен бірінші мынадан бастағым келіп. Мынаны қара. Шоколадный А! шарики, молодец. А, вау, Милка, шоколадные шарики. И шарики шоколадные. И басталды. И Орео. А, мен мынаны қарамадым. Громадная кола, мама. А, ну кола, во. Не, ну мармеладный кола. А, ладно, мен қазір мен мынаны бастағым келіп тұр. Қазір. Шум қайдан келіп жатқанын түсіре салшы. Міне. Арлан, Арлан, Кингал. Екі көзі карточкада. Давай обменяемся деп Мә, тұрсың ба? мә, О, паста, жвачка. Қара. Паста сияқты. Ну, жвачка ше. Түсі қандай? Арлан, Кия деші. Кия. Кия. Сүйем дейді тәтесін. Макияжын құртпашы, солайсы. Ладно. Мен бірінші карточкадан бастағым келіп. Ашып жей ғой. Мен бәрі аша алмаймын ғой. Сен ашып берейін ба? Әке ашып берейін бе? Рахмет. Рахмет, баба. 4 қосу 8. Басталды. Вот, алдарын көрсет, жазуын көрсет. Мына жақта не деуші еді? Шоколад. Мына жақта шоколад, а мына жақта бір нәрсе қатты мен істеймін. И көрсетемін ішінде де. Дәмі қалай екен? Күшті. Мына жақта белый, не, ана жақта черный. Может, наоборот? М, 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 м. Бір пепперді ашып берейін ба? Жоқ, ойнаймыз. Несі. Саған ұнады ма, доча? Рахмет. Пока-пока. Келесі видеода кездескенше. Подписка жасаңдар, лайк қойыңдар, колокольчик басыңдар, комментарий жазыңдар. Всем пока. Пока, пока, пока. Так, доча, болды. Ештеңе жемейсің, біз жейміз десең. Иә, бұл жвачка. Қара Доктор Пеппер. Кім қандайын ішеді? Негізі. Мен көрініші. Сен клубника. Онда менікі крем сода. То, что я хотел. Пока. Классная точка, сын.